Бәрекелді, міне қазіргі салымға Шыңбұлақ ауылынан келген Абзал Андос шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы міне Ақбостаудан келген Қалыбай ақсақалдың баптауындағы Бақтора атты сай көлікпенен. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Абай, естіп тұрсаң кел. Құрметті шабандоздар, асықпаңыздар. Асықпаңыздар, жинап атайтын боламыз. Шабандоздар, асықпаңыздар, жинап атаймыз, еңкеймеңіздер. Еңкеймеңіздер, тойбасшы келсін, тойбасшы келсін. Тойбасшылар көрінбейді, жалауларыңыз қайда? Жинап атайтын боламыз. Жинал, жинал, жинал. Еңкей, еңкей, тойханадан бір серке, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Намысты азаматтар емес. Жігіттің жолбарысы арланы бар, ақ арғымағы тарланы бар. Әкімі ақынымен лақыны көп, қазақтың айшығандай арманы бар. Құлақтан кіріп бойдалар. Көкпар Құдай қаласа Нұрболат шабандоздың тақымында. Абай, естіп тұрсаң келші, Абай. Алла деп қане атқа мін, басталды бәйгі көкпарым. Шабандоз деген атың бар, шап бәрің палуан, шап бәрің. Кім мықты палуан, кім қара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тағымды тассын мәреге, турала палуан, турала. Жұртымның туған бағы үшін, ұлтымның туған қамы үшін, әр қазақ менің айбыным, әр қазақ менің арысым. Қолымда тізгін қамысым, бойымда жігер намысым. Қазанат мінген қазақтың танысын әлем танысын. Кім мықты болған, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тассын мәреге. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Шыңбұлақ ауылынан келген Ернұр мырзаның алтын жал атты сай көлігіменен қазіргі салымға Нұржігіт шабандоз қол жеткізді. Көкпарға ұмтылған адам бәрі ұмтылу керек қой. Ұмтылсын кім болсын. Мен сендей боқтаған жоқпын. Соны есіңе ал. Мен сендей боқтан зайба болып дедім. Мына жақта қылғынып жатыр. Тағымды тассын мәреге, турала палуан, турала. Жинап атайтын боламыз. Жинал, жинал, жинал. Еңкей, еңкей, тойханадан 20 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Сыйқым атаның ұрпақтарының атына тойханасынан 20 мың теңге, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Міне қаттырақ әрекет қылыңыздар. Әрекет түбі берекет деген ағайын. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның басқан ізі нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде құлп болмайды дейді ағайын. Міне көкпар жерде салам тойханадан Құдай қаласа 20 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Құрметті шабандоздар, міне сыйластықпен шауып алыңыздар. Келеді қара жерің, айқайла, айқайла, думанда. тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қаймала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қаймала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Көкпар Құдай қаласа, Бекзат шабандоздың тақымында кетті. Рысбек батыр ауылының белді шабандоздарының бірі Бекзат шабандоздың тақымында. Шашасына шаншымай шаршамайды, дүбірімен дүрлікті ән сарай дала, әне кетіп барады жалға жабысқан, өй жарысып қаршадай. Шаңға бөкті айнала, алда кетті қаймала, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Әй, айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қаймала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Жүлдеңді алдай күннің алдынан келді, ожаратқан баланы сақтай көрсең, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Ей, айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қаймала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қаймала, бас, бас, бас қамшыңды тоқтама. Жер төресі Айдос ағанау, шаң болмайтын қапшыққа әкеп тастаңызшы, қапшыққа, қапшыққа. Оңға қарай қайтара бер атты, оңға, оңға. Көкпар ауыса ма? Болды, болды, болды. Анау қапшықты қазіргі салымға Рысбек батыр ауылынан келген Ерлан мырзаның Марадона атты сәйгүлігіменен Бекзат шабандоз қол жеткізді ағайын. Қапшыққа барып тастайықшы, қапшыққа, қапшыққа, жерде ма көкпар? Екей, екей, тойханадан Құдай қаласа 20 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Екей. Өмір деген көл екен, жүзіп жүріп өтесің, дүние деген шөл екен, бейнетпен зорға жетесің, алтыннан сарай салсаң да, түбінде тастап кетесің. Жақсылық тіршілікте сыйлассаң, мақсатқа сонда жетесің дейді ағай міне. Сыйласып мақсаттарыңызға жетіңіздер. Екей. Көкпар көтеріліп кетті, шаңнан байқамай қалды. Бекзат шабандоздың тақымында деген хабарлар кеп жатыр. Шап, шап, шабан, шабан, дала, сала, Ерлан шабандоз, тезірек кел. Қаншығамыз майланып қалар. Ей, тұлпарды әкел, мен де шабайын. Шап, шап, шаба бер, шабандоз. Ала бер, сала бер, саған көз. Ақ аяғын тең қылып, аяқ басқа ер жігіт. Шаба бер, шаба бер. Жинал, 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 еңкей. Мейрамбек, тастат, тастат, көкпарды ерте көтеріп кеттіңдер. Көкпар жерде болса, еңкей, еңкей, тойханадан құдай қаласа 20 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Бәрекелді, міне, мықтыны мықты деу керек. Қатарынан екі салымға қол жеткізген Рысбек батыр ауылынан келген Ерлан мырзаның Марадонна есімді атыменен Бекзат шабандоз қол жеткізді, ағайын. Бәрекелді, міне, атақты Мұстафа шабандоздың баласы. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар құдай қаласа Нұржігіт шабандоздың тақымына тиді. Міне, Нұржігіт шабандоздың тақымында кетті. Ақшаға шауып отыр бәрі. Сыйласып шабады жоқ деп болды. Бермеді. Жер төрешілер, көкпарды тастатпай бері қарай алып келіңіздерші. Жер төрешілер, көкпар жерге түсіп кетпесін, қадағалап тұрыңыздар. Бәрекелді, міне, қазіргі 20 мың теңге салымға. Қоңыр төбеден келген Ерболат мырзаның жаңа Цезарь атты сәйгүлігіменен Шыңбұлақ ауылынан келген Нұржігіт шабандоз қол жеткізді, ағай. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Інім, тастама көкпарды, тастама, бері қарай алып кеш, бер, тастама, тастама. Көкпарды тастама, атың тоқтатып ал, тастама деймін көкпарды. Інім, тастама, бері әкел. Тастама көкпарды, бері әкел. Бері қарай жетекте, бері кел, бері. Тастама бірақ. Құрметті шабандоздар, міне Байзақ көкеміздің хабарландыруы бар екен, тастамаңыздар, қоя тұрыңыздар. Мына бүгін бір керемет тамаша болып отыр. Бұл барлығы сиқым бабамыздың әруағы үшін. Енді осы жерде менің бір өтінішім. Тиш. Қошқар атадан сиқымдар бар ма қазір осы ортада? Кім бар? Қол көтерді. Бер шақыршы. Бер кел. Қол көтерді. Шақыр, тағым бар, шақыр. Мынау Самсоновкадан, Күреңбелден сиқымдар бар ма? Кім бар? Шақырсын. Мынау біздің Жеттөбеден сиқымдар бар ма? Жеттөбеден. Жеттөбе, братский, бәрі бір ғой. Жеттөбе, братский. Кім бар қаны? Шығаса Ерлан Есенов. Жеттөбе жоқ ғой дейсің. Жеттөбеден жоқ па? Тұрар. Тұрар қайда, Тұрар? Тұрар! Қайда ол? Сиқымға бері, сиқымға. Ерлан, сиқым қайда болды саған? Енді жігіттер, сендердің 5 минут уақыттарыңды алам. Айып етпеңдер. Мына сиқым баба барлығымызға ортақ. Өйткені сол сиқымнан тарап жатырмыз. Мына біздің 15 жыл болды, біз Боралдай округының сиқым жігіттері жылда 3 ауыл бірігіп, жылда көкпар береді. Менің енді сендерге ұсыныс айналайын. Мынау жас балалар екен, енді бұлардың тілін ала ма, алмай ма, үлкендері бұлай қайдам, бірақ көкпар шауып жүрген осылар. Тұрар, менің ұсынысым, енді осыдан кейін осы көкпарды өздеріңнің қалауларыңмен не Күреңбелге, не Жеттөбеге, не Шыңбұлаққа беріңдер. Осы сиқымдарда келешекте осы ұйымға қосылып, жылда бір көкпар беріп тұрса, 6 жылда бір келеді екен сендерге айналайын. Ол құттарыңды ішіп қоймайды, дүниелеріңді жеп қоймайды, бірақ әруақ қолдап жүреді. Сондықтан осыны өздерің қалаңдар. Осы ауылдың үшеуіне, біреуіне осы көкпарды мінгізіңдер. Содан кейін келесі жылы сол ауыл беретін болсын. Былайша айтқанда сиқымның ұрпақтары. Басқасын мен айтпаймын, айналайын балам. Сендер екеуің де жас екенсіңдер, айып етпеңдер, бірақ шақырғаныма. Бірақ сиқымның әруақтары қолдап жүрсін, дендерің сау болсын, бақ береке қолдап жүрсін. Енді өздерің біліңдер жігіттер. Осы үш ауылдың біреуіне осы көкпарды мінгізіңдер. Жарай ма? Келісесіңдер ма? Енді тоқта, мына кім мені інім келеді? Қайрат айтып жатыр ұсыныс. Алматылықтар келіп бұл көкпарды аламыз деп жатыр деді. Осыдан кейінгі көкпар мына осы үш ауылға кезек-кезек берілсін. Жарай ма? Қолдайсыңдар ма? Қолдаймыз, қолдаймыз. Қолдайсыңдар ма? Бір жылда бір-ақ рет келеді бұл. Өзіміздің осы ауылда ойнайтын ойын бұл. Міне осы, былайша айтқанда осы алты ауыл бір-бірімен ойнап отырасыңдар. Құдай сендерге, тақымдарыңа көкпар түспесін, дендеріңе саулық берсін, бақ береке қолдасын. Ай білсең, аттың кайфын асырасаң түсінесің дейді ағай міне. Аттың кайфын асырап түсініп жүрген ат белгілер аман болсын. Еңкей. Еркебай жоқ па? Бар, бар. Көкпар көтеріліп жатыр. Күреңбел ауылынан келген Еркебай көке, естіп тұрсаңыз келіңізші. Еркебай көке. Күреңбел ауылынан келген Еркебай көке, естіп тұрсаңыз келіңізші. Байзақ көке шақырып жатыр. Кімге, кімге? Одан кейін адам болады. Газ кетіп келеді. Балалар жібердім, ертіп келеді. Ол жаңа ана көкпардан қашып келмей отыр. Екі Төбесін далам қозғады, қазақтарға жеткен ат мініп, ей, шаршамаңдар шабандоздарым. Жалғыз, бір қуансын жерлес ағайын. Бір серге қалды, кішкентай. Неғып тұр еді, бастай бермейді. Ей, тұлпарда кел, мен де шабайын. Шап, шап, шабан, шабандоз, далам саған өз, аяғым бек болып. Жинал, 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 жинал. Еңкей, еңкей, тойханадан Құдай қаласа 20 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Жомарт адам міскінді тойдырады, сараң адам малым деп қайғырады. Біреуден алған емес, біреуге берген нәрсең бай қылады дейді ағай. Міне Құдай қаласа Сиқым атаның ұрпақ. Көкпар Құдай қаласа Дарын шабандоздың тақымында. Дарын, дарын. Дарын басып барады. Достай көкеміздің баласы Дарын шабандоздың тақымында кетті Құдай қаласа көкпар. Дарын, дарын, мықты дарын. Бірақ көкпар жуан екен. Жуан алған. Қабат деген ай көкпар жерге түсіп қалды, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Жерге түсіп қалды. Бері төмендемейсің бе? Не болды? Алтыға дейін шыдайын, анау оқтан сен аласың. Бұл қалай жүріс сонда? Оразанда берілді бата. Ей, шешен бала беріп, 10 рет жақты. 10 рет жақты. Көкпар Құдай қаласа Ақтөбе облысынан келген Мағжан шабандоздың тақымында. Сонау Ақтөбе облысынан келген Мағжан шабандоздың тақымында Құдай қаласа көкпар. Неге қарай кетіп қалам ба деп едім ғой. Ол оны сен айтса шашың бата бер, ана көкпар бастығын жеткізбеші. Сен бата бер. Отыра бердіңіз бе? Полный комплект кетті. Әлемменен отырса бермеңдер. Азат мені құрттың. Қапшыққа таста жаным, қапшықтың ортасына кеп таста, оңға қарай, оңға қарай жүре бер. Ортасына таста қапшықтың. Қоя тұрыңдар жігіттер, салым аталмайды, күте тұрыңыздар. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Сембек мырзаның құрма атты сәйгүлігіменен. Сембек мырзаның құрма атты сәйгүлігіменен Күреңбел ауылының тумасы Бейбарыс Жамандоз қол жеткізді ағайын. Көкпар жерде ма? Еңкей, еңкей, тойханадан Құдай қаласа 20 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Көкпар Құдай қаласа Марадона атты сәйгүлікпенен Бекзат Жабандоздың тақымында кетті. Сыртта өзін шағып. Менің айқайым түсір, түсір, түсір. Менің айқайым. Ырысбек батыр ауылынан келген Ырысмахан көке болса келіңізші. Менің күреуім. Болат, Анарбек, Шерхан деген кісілер болса да келіңіздер. Ал айналайын жиналған көпшілік қауым, мынау бүгінгі беріп атқан, мына жиын болып атқан, мынау Сиқымдар бабасының, бабамыздың әруағына арналған тамаша мынау. Мынау Ертай ауылының тұрғындарына үлкен кіші, жастарына үлкен рахмет. Мынау ниет қылып, ата-бабалардың әруағына тамаша беріп жатқаны. Тамашалардың тамаша болсын, жығылған сүрінгеннен аман болсын. Әр уақытта ауызбіршіліктерің айырмасын. Иншалла содан Құдайым айырмасын. Аумин, Аллаху акбар. Тойларыңызға ұлассын. Мына біраз жыл болды осы Сиқым ағайындарымыз, бауырларымыз, біздің нағашыларымыз тем более ұйымдасып көкпар беріп жатыр. Әрқашан жылдан жылға жалғаса берсін. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, той тойға ұлассын, еліміз аман болсын. Осындай тек қана тойларда жолығайық, Алла қаласа. Қай ауылдың баласысың, балам? Ал не дейміз, Сиқым баба. Тамаша құтты болсын. Жігіттер ойнап күліп шаба беріңдер, ат сүрінгеннен аман болсын. Тек қана бейбітшілік заман болсын. Бәрекелді, міне қазіргі 20 мың теңге салымға Болат көкеміздің қазығына біткен күміс күрең атты сәйгүлікпенен Наржан Шабандоз қол жеткізді ағайын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Еңкей, еңкей, тойханадан Құдай қаласа 20 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей, тойханадан Құдай қаласа 20 мың теңге. Бірін-бірі бақылап сыралады, қараңыз өңкей мықты кім алады. Қасқырдай жүрегі бар жігіт қана көкпарда дода ішіне кіре алады дейді ағай міне. Еңкей. Байлап түсіңдер, қайтып тарт. Бармай қойсын. Ай, молодец! Елдің тамашасы айналайын, құтты болсын, ат сүрінбесін, балалар жығылмасын, тамаша аман-есен тарасын. Осы дәстүрді жылдан жылға жалғай берейік. Аумин. Ырысбек батыр ауылынан келген солдат құда болса келіңіз. Ырысбек батыр ауылынан келген солдат көке келіңіз. Әлі жұмыс істейді. Жоқ. Жоқ. Бар. Жоқ, бұл дұрыс айтасың. Жишенің арқасында бар. Мен кім? Мен 70-ке толдым. 70-ке. Жишен. Мен сонда. Жишен. Десім аға, әлі келген жоқ. Келген жоқ әлі. Болды ғой 7 не? 6 айға. 6 айға. Апрельде. Апрельде 7. Ал, құрметті шабандоздар, бір ауыз бері қараңдар, айналайындар. Мынау сендер аттың үстінде бүгін мынау көк бөріні тартып жатсыңдар. Енді мынау машинаның ішінде отырған сендердің ағаларың, аталарың бар. Сондықтан қазіргі енді салым 15 салым қалыпты. Соның 3 салымын сол сендердің аталарыңа береміз. Айып етпеңдер. Соны құптасаңдар, мақұлдыңдар. Бірақ енді сол атадан, сол ұрпақтан сендер тарағасыңдар, айналайын. Сол осы ауылдың ақсақалдарына 3 салымдарыңды бөліп берейік. Сонда 12 салым болады. Одан кейін өгіз өлді ма? Өгіз өлді қалады. Енді жарты сағат сендерге уақыт. Жарты сағат болмаса бөліп береміз болды. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Тараз қаласынан келген Ерлан мырзаның Топайкөк атты сәйгүлігіменен Ырысбек батыр ауылынан келген Мұстафа шабандоздың баласы Бекзат шабандоз қол жеткізді ағайын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Солдат көке келіңіз. Я шыңы салды ма? Арт жоғар, қапшыққа барақ болмаса ауыстырады. Айдос деді, қапшыққа бармаса Көкпарды арнаға барайық, арырақ. Көкпар қайда? Жерде ма? Еңкей, еңкей, тойханадан Құдай қаласа 20 000 теңге ал, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Қуана білмегенге құт қонбайды, бағалай білмегенге бақ қонбайды дейді ағайын міне. Қуаныштарыңызға ортақпыз. Бақ ауысады, ырыс жұғысады деп жатсақ міне. Алла тағала ынтымақ бірлігімізден айырмасын. Еңкей. Көкпар Құдай қаласа Баймөш шабандозға тиді. Баймұрат шабандоздың тақымында кет. Талмасын, шаба берсін, осындай көкпардан көкпарға жете беріңдер. Балаларың аман болсын. Мына эстафеталарың тамаша ұнап жатыр әйтеуір. Бәрекелді, бата тілек. Жоқ, мен емес, өзіңе деймін, Ербол. Мына Көлтоғырдан келген Қуан көкемізге сөз кезегін береміз, ағайын. Ал мынау құрметті кеңес ауылының тұрғындары, бүгін мынау дәстүрлі өзіміздің беріп жатқан мына Сиқым бабамызға арнаған көкпарын беріп жатсыздар. Кезек биыл сендерде. Жақсы, рахмет, мынау көкпар жақсы болып жатыр. Не дейміз енді? Бабамыздың аруағын қолдап жүре берсін осы ұрпақтарын. Құда қаласа, енді көкпар эстафета бізге тиер ендігі жыл. Ендігі жыл бізде боласыздар, жан аман болып, бәріміз ат сүрінбей, жығылмай, басымыз аман болып, осындай дүбірлі тойларда жолыға берейік. Бәрекелді, міне ниет тілектеріңіз қабыл болсын дейміз. Келді міне қазіргі салымға Шыңбұлақ ауылынан келген Қалқан көкеміздің баласы Нұрболат шабандоз қол жеткізді. Астындағы ат Шәріп мырзаның Нұрғасқа атты сәйгүлігімен. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Құрметті шабандоздар, қоя тұрыңыздар. Бәрі жиналсын, бір тоқты салым атайтын боламыз, жинап атаймыз. Қоя тұрыңыздар. Крандар еңкеймеңдер. Құрметті шабандоздар, жиналамыз, жиналамыз. Шабандоздар, жиналамыз. Еңкей, еңкей. Бүгінгі міне Сиқым бабамның ұрпақтары Ертай ауыл, Ертай ауылының сиқымдарының атынан, тойханасының атынан бір тоқты еңкей. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Ертай ауылының жас шабандозы Бейсұлтан шабандоз кел. Ертай ауылының жас шабандозы Бейсұлтан шабандоз кел, қол жүрсін алып кет. Бейсұлтан шабандоз кел, қол жүрсін алып кет. Міне Құдай қаласа салымды бол. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар Құдай қаласа Абзал шабандоздың тақымында ғой деймін, Құдай қаласа. Нұрболат тәте, естіп тұрсаңыз келіңізші, Шыңбұлақ ауылынан келген. Нұрболат тәте, естіп тұрсаңыз келіңізші. Шыңғыс шабандоз сенбей қолыңды көтеріп қойшы салсаң. Наржан ба? Бәрекелді. Асқар ағаның қара, қара деген айға. Қой қақта. Бәрекелді ағайын, міне қазіргі бір тоқты салымға Асқар мырзаның баптауындағы, бір тоқты салымға Асқар мырзаның баптауындағы сүлік қара атты сәйгүлікпенен Наржан шабандоз қол жеткізді ағайын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Наржан, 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 Наржан. Емош, қақта, Емош. Наржан. Құрметті шабандоздар, жақындаймыз, тағы да бір тоқты салым атайтын боламыз. Таста, таста інім, таста айналайын. Бәрекелді. Жинап атайтын боламыз. Жинал, жинал, жинал. Еңкей, еңкей, еңкей. Тойханадан бір тоқты салым. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар Құдай қаласа Бейбарыс шабандоздың тақымында кетті. Апай төс, апай төс келші. Бәрекелді, міне қазіргі бір тоқты салымға Күреңбел ауылынан келген Бейбарыс шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы ат Сембек мырзаның баптауындағы Құрма атты сәйгүлікпенен. Ерболат, Абай деген жігіт. Абай, Абай төс, кеңдерші бері қарай. Айдос кеш. Айдос емес, Абай, Абай. Ерлан шақырып жатыр, Ерлан. Екі шабандоз. Жако Хамид шақырып жатыр. Шақырған кезде келсеңдер жігіттер. Айдос. Абай, Абай келші. Айдос, Абай, осыдан кейін неғысы көкем басына кетпесін, көкем. Мадияр, артыңдағы Абай жіберші. Келмесең келмеймін деп айтшы, Абай, мыналар қайта-қайта мазаны алып жатыр. Абай шақыр, Абай шақыр деп. Абай, ат жіберші. Кеме болды Абай бұдан кейін. Таста, таста інім. Жинап атаймыз, еңкей, еңкей, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа 25 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа 25 мың теңге. Әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей, көкпарды Құдай қаласа Ерлан шабандоз көтерді. Ерлан шабандоз енді қашан көкпар жерге түсіп қалды, әттеген ай. Еңкей, еңкей. Көкпар көтеріліп кетті. Абзал шабандоздың тақымында Құдай қаласа көкпар. Қамшыны бас жігіттер, жетектеме байлама. Жұрттың да бары үміткер, әкеңнен болса да аяма дейді ағайын. Тарт көкпарды міне. Көкпар Құдай қаласа Абзал Андас шабандоздың тақымында кетті. Көке, мінгізіп бер, мінгізіп бер, көке. Көке, рахмет, көке. Бәрекелді, міне қазіргі салымға ошақ басының мәресіне Шымбұлақ ауылынан келген Абзал Андос шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы ат Ақбастаудан келген Ғани мырзаның Ақбастаудан келген Ғани мырзаның Қалдыбай атты сәйгүлігіменен қазіргі 25 мың теңге салымға Абзал Андас шабандоз қол жеткізді ағайын. Жинап атайтын боламыз жігіттер. Еңкейме, еңкейме, жинал, жинал. Еңкей, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа бір тоқты ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Ежелден қазақ халқы жылқы баққан, қазаққа мал төресі жылқы жаққан. Жарысып көкпар тартып, көлік қылып, өмірінің арысын содан тапқан. Қазаққа ең жақыны жылқы малы. Жүрегі жылқы көрсе, жұлқынады дейді ағайын міне. Көкпар Құдай қаласа Нұржігіт шабандозға тиіп жатыр. Көкпар Құдай қаласа Нұржігіт шабандоздың тақымында кетті. Жарас нағашеге кеңізші бер қарай. Шаудың бетін қайтарып ойрандатты, Исатай жауға салған артабынды, жылқысыз бір күні қап-қараңғы, Қарасай айтияқпен аттанғанда, Нұреке Тойота ма еді? Бәрекелді, міне қазіргі бір тоқты салымға Құмар мырзадан шыққан Тойота атты сәйгүлікпенен Нұржігіт шабандоз қол жеткізді ағай. Міне Шыңбұлақ ауылының белді шабандозы Нұржігіт шабандоз Қырғызстан Республикасында чемпион болған Нұржігіт шабандоз Тойота атты сәйгүлікпенен қазіргі бір тоқты салымға Нұржігіт шабандоз қол жеткізді. Көкпар жерде ме? Таста, таста. Көкпар, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Екей. Айрылма қадір сыйыңнан, жар болсын Алла мейірбан, өзгені көріп қызықпа, бұйырған кетпес, бұйырған дейді ағай. Міне Құдай қаласа бұйыртып, бір тоқты салымға қол жеткізіңіздер. Еңкей, еңкей, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Тамаша аяғына жақындап қалды, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Қаттырақ әрекет жасаңыздар. Еңкей, бір тоқты салым. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар Құдай қаласа Бейбарыс шабандоздың тақымында. Күреңбел ауылының белді шабандозы Бейбарыс шабандоздың тақымында кетті Құдай қаласа. Бала. Дрон болғанда дрон үш көкпар болды ғой. Ана жақтан жаңа тауып көкпар отыр. Еркеде отыр 10 миллион. 6 миллион ба? 4 миллион ба? Қанша миллион? Или жаба болма, сонда. Қанша кеп қалған жоқ? Қанша қалды? Бәрекелді, бәрекелді, міне Бауыржан Момышұлы ауылынан келген Сембек мырзаның баптауындағы құрма атты сәйгүлікпенен қазіргі бір тоқты салымға Бейбарыс шабандоз қол жеткізді ағайын. Міне Күреңбел ауылының тумасы, белді шабандоздардың бірі, кешегі өткен көкпардың чемпионы Бейбарыс шабандоз. Құрметті шабандоздар, екі салымнан кейін өгіз өлдінің алдын атайтын боламыз. Құдай қаласа, екі салымнан кейін өгіз өлдінің алдын атайтын боламыз. Ататтарыңызды дайындап, тартпаларыңызды тартып, шабандоздарыңызды сайлап тұрыңыздар ағайын. Не дейді? Еңкей, тойханадан Құдай қаласа 25 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Бабаларым батасын дұрыс берген, бұл тойға таныспенен біліс келген. Той жасаңдар ағайын, той жасаңдар. Той жасаған қазаққа ырыс кірген дейді ағайын міне. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар Құдай қаласа Дарын шабандоздың тақымында. Дарын шабандоздың тақымында Құдай қаласа көкпар. Кесіп құлақ сүйрегеді Махамбеттің, Махамбетпен біздерге қатар жеттің. Бір-біріне соғылар қабат, қызығы болып параланның, қызықты ел соңынан қарап, әй серкеніліп тартқан ағаның. Тұлпар оңай көнбейді ешкімге, болмаса елдің батыр ұлдары, ол намысын бермейді ешкімге, әй серкенілген тақымындағы. Шап, шап, шаба бер, шабандоз, дала бер, сала бер. Бәрекелді, міне қазіргі 25 мың теңге салымға Ертай ауылының тумасы жас шабандоз Дарын шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы ат Нұржан мырзаның баптауындағы бұйрық атты сәйгүлікпенен. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Көкпар ауысады жігіттер, көкпар ауысады. Көкпарды әкелетқан балалар қайда? Көкпарды бері әкел, ауыстырамыз. Көкпар қайда екен? Көкпарды бері алдырыңыздар, ауыстырамыз. Құдай қаласа өгіз өлдінің алдын атайтын боламыз. Жер төрешілер өз уақытымызды өзіміз тамай көкпар дерді. Көкпарды бері әкеңіздер, көкпарды ауыстырамыз, көкпарды ауыстырамыз. Көкпарды ауыстырамыз, бері алып келіңіздер. Көкпардың үстінде отқан кісі тұрып кетсеңіз. Ана қапшықтың ортасына тастаңыздаршы, сол жер кішкене шаң емес. Құрмет шабандоздар, кішкене құрмет көрсетіп күте тұрыңыздар, жас бала тастап ортадан шығып кетсін. Көкпар жерде болса екей, екей, тойханадан Құдай қаласа 25 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар, екей. Көкпарсын күші жеткен құл тартып алар, арқалы шын көкпаршы қарқын алар, арқадан ащы терді сарқып алар, білектің, тақымның да аттың күшін көрсету тақым көкпар шарты болар дейді ағай міне. Екей! Нәсіп Алладан ниет пендеден деген, Құдай қаласа жақсы ниетте болыңыздар ағайын. Жаяулар абайлаңыздар. Жаяулар абайлаңыздар. Інім айналайын, қапшыққа таста, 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 сол жерге таста інім. Таста деген жерге тастасаңдаршы. Жинал, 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 жинал. Екей, екей. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Шыңбұлақ ауылынан келген Шәріп мырзаның Нұрғасқа атты сәйгүлігіменен Шыңбұлақ ауылының тумасы, белді шабандоздардың бірі Қалқан көкеміздің баласы Нұрболат шабандоз қол жеткізді ағайын. Құрметті шабандоздар, міне бүгінгі тамашаның өгіз өлдінің алды 25 мың теңге бір серке. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Салғаның аласың, Құдай қаласа қошеметке қаласың. Екей әрекеттеріңіз жасаңыздар. Дода десе тап берер, көк серкені шап берер. Көкпаршылар ойыны сыналатын ат пен ер дейді ағайын міне. Ат пен ердің сыналатын ойыны. Қазақтың көкпары жасасын. Әрекет қылыңыздар. Әрекет түбі берекет деген көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. Бір серке 25 мың теңге. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар Құдай қаласа Баймөш шабандоздың тақымында. Бір километр. Дрон, дрон, дрон сал. Сейчас 18 часов 6 минут. Бабай, не болды, осылай өгіз өлмейді. Қайма не болды? 7, 8, 9, Тойота двухсотками. Мағжан. Енді қашан көкпар бітті ғой. Бәрекелді, міне бүгінгі тамашаның өгіз өлдінің алдына қол жеткізген шабандоз. Кешегі тойдың соңғы салымы өгіз өлдісін салған, қошеметке қалған Бейбарыс шабандоз ағай, міне Күреңбел ауылының тумасы. Бейбарыс шабандоз қазіргі 25 мың теңге бір серке салымға қол жеткізді ағайын. Астындағы міне Көлтоғаннан келген Абу Мырзаның Гелендваген атты сай көлігі, міне міне кешегі тойда 50 мың теңге салымға қол жеткізген ат бұл. Құрметті шабандоздар, қазір бүгінгі тамашаның, бүгінгі Сиқым ата ұрпақтарының беріп жатқан ас көкпардың соңғы салымы өгіз өлді салым атайтын боламыз. Асықпаңыздар, көкпарды бері алдырыңыздаршы. Той егелі, той басшылар қайдасыздар? Көкпарды бері алдырыңыздар, жерге түсірмеңіздер, бері әкеліңіздер көкпарды. Көкпарды бері әкеліңіздер. Айдос аға, көкпарды алдырыңыз. Сиқым бағбанның аруағына арнап беріп атқан көкпардың қонақтары. Бүгін біздің Ертай ауылында Құлбайымбет мешітінің жанындағы асхананың ашылуы және Сиқым бабамыздың асы және мінекей көкпарына келіп отырсыздар, үлкен рахмет. Мына бүгінгі жасаған дұғалар, бүгінгі оқылған құрандар сол аруақтарға тие берсін. Мынау асханамыз құтты болсын, содағы оқылған дұғалар тие берсін. Сиқым бабаның көкпары Көлтаған ауылына беріледі. Сондықтан бәріне құтты болсын дейміз. Жігіттер, келген жігіттер, тағымдарын талмасын. Осылай көкпар шаба беріңдер. Әр үйде көкпар болсын. Барлығыңа рахмет. Қазір бұл жерге бата беріледі деді ағай. Молдамыз қазір бата береді. Содан кейін аталады ары қарай. Рахмет бәріңе, салымды болыңдар, аман қайтыңдар үйлеріңе. Ал құрметті ағайындар, мынау тамашалап атқан тамашаларың құтты болсын, дендерің сау болсын. Мынау Құлбайымбет ауылының беріп жатқан Сиқым бабаға деп жасап жатқан іс шарасы Алла қабыл етсін. Барлықтарың өмірде бақытты болыңдар, көздеген мақсаттарыңа жетіңдер, тамашаларың тамашаларға ұласа берсін, жылда осындай тамаша бола берсін. Аллаху акбар. Тастама, тастама. Тастама, аспа. Тастама. Көкпарды ортаға барып тастаймыз. Айдос аға, арнаға барып тастаңыз. Міне шаға арнайы Байзақ көкеміздің атынан бір тай салым өгіз өлді. Арна барып тастаңыз, шығар тастаңыз Айдос аға. Екі қолды көтеріп, екі қолды көтеріп тастаңыз. Көкпар жерде ма? Көкпарды жерге тастайық жігіттер. Бүгінгі тамашаның өгіз өлдісін адалынан шауып алайық. Көкпар жерде болса, еңкей, еңкей. Бүгінгі тамашаның соңғы салымы өгіз өлді. Байзақ көкеміздің атынан бір тай. Еңкей, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көңіліңмен кеңейтіп керегеңді, көкпар шіркін қоздырар делебеңді. Ұрпағына қалдырған ұлы өнерді, бабаларым не деген көрегенді ағайын. Міне көкпар Құдай қаласа дизель шабандозға тиіп жатыр. Дизель шабандоздың тақымында. Міне бүгінгі тамашаның соңғы салымы өгіз өлді. Елдар шабандоздың тақымында кетті. Қан білекпенен жүректер тартыса да, мәременен мәренің арасында дейді ағайын. Міне бүгінгі Сиқым бабаның ұрпақтары Ертай ауылының тұрғындарының беріп жатқан ас көкпардың соңғы салымы өгіз өлді. Бір тай салым міне. Байзақ көкеміздің атынан бір тай салым. Көкпар Құдай қаласа дизель шабандоздың тақымында кеткен болатын. Братан! Братан! Арыстанды арыстандай жігіт алар, өгіз өлдіні мықты жігіт салар дейді ағайын. Міне Құдай қаласа мықты жігітті көретін боламыз. Өлеңнің қызығы термеде, көкпардың қызығы кермеде дейді ағайын, міне керме болып жатыр. Бүгінгі көкпардың соңғы салымы өгіз өлді салым, бір тай салым. Құдай қаласа, мықты жігіт салар. Қошеметке қалар ағайын. Өгіз өлді дегенде дода қатты қалыңдар. Шабандоздың әрқайсысы оттай болып жалындар. Қай-қайсыңа бұйырса да адалынан салыңдар дейді ағай, міне. Адалынан салып алсын Құдай қаласа. Тұрып тұрған ақыры кезгізеді. Кітап көп оқыған бұлай келді. Кетті. Алып кетіп жатыр. Көкпар Құдай қаласа, Нұржігіт шабандоздың тақымында ме? Қоймашылар бар, өздері қарайды. Мағжан шабандоздың тақымында. Көкпар Құдай қаласа Нұржігіт шабандоздың тақымында. Шыңбұлақ ауылының тумасы белді шабандоздардың бірі. Міне көкпар Құдай қаласа Нұржігіт Әбдірахым шабандоздың тақымында кетіп бара жатыр міне. Астындағы өзінің баптауындағы тау торы атты сәйгүлікпенен. Камераны неғып жатсай береді? Сұрамайды просто, бәрі алдырып бүйтіп тұрып. Ертең көреді айтады, не білемін, не шаң. Нұржігіт шабандоз тастады ағайын. Бүгінгі тамашаның соңғы салымы. Сиқым ата ұрпақтарының беріп жатқан тамашасының соңғы салымы. Сиқым ата ұрпақтарының беріп жатқан көкпар тамашасының соңғы салымы. Өгіз өлді салымға Шыңбұлақ ауылының тумасы белді шабандоздардың бірі Нұржігіт Әбдірахым шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы өзінің баптауындағы дәу торы атты сәйгүлікпенен бүгінгі тамашаның чемпионы Нұржігіт шабандоз. Бәрекелді. Міне бүгінгі тамашаның чемпионы Нұржігіт шабандоз. Бүгінгі тамашаның соңғы салымы бір тай салымға өзінің баптауындағы Нұржігіт шабандоз қол жеткізді ағайын. Байзақ көкеміздің атаған бір тай салымына Нұржігіт шабандоз қол жеткізді ағайын. Көлтоғаннан келген қариялар болса келіңіздер. Мынау эстафетаны жалғастырамыз десеңіздер, көкпарларыңызды береміз деп жатыр. Көлтоғаннан келген ақсақалдар болса келіңіздерші. Ал Құдай қаласа мынау Кеңес ауылының, Ертай ауылының тұрғындары, мына ағайындар, бүгін рахмет мынау сендерге келіп эстафета ғой бұл, анау Сиқым бабамыздың несі ашылғаннан бері ана кесенесі. Осы анау округте бәріміз неден келатып, қариялар бар, жігіттер бар, жаңа жас жігіттер, бәріміз келісіп сол округ үш ауыл осы көкпар эстафетасын өткізейік дегенбіз. Биыл енді сендерге түскен екен, рахмет, мынау ұйымшылдықпен жақсылап өткізіп жатсыңдар мынау нелеріңді. Құда қаласа бізге ауысып жатыр. Ендігі жыл осы 18 октябрь ғой. Келіп біздің ауылда жақсылап тамашалап қайтыңдар, жігіттер. Ал енді я әруақ қолдасын. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Я әруақ қолдасын. Мынау бата берейік. Батаман елге көреді, жауыман жерге көреді дейді. Құда қаласа барлығымыздың үй ішімізде, отбасымызда аманшылық болсын. Елімізде, мына дүние жүзінде бейбітшілік болсын, соғыс болмасын. Осылай көкпар шауып жүре берейік. Қазақтың жігіттері, қазақ жасасын Қазақстанымыз. Әумин. Ал Көтехан ауылы құтты болсын, құтты болсын. Шабандоздар, осымен бүгінгі Ертай ауылының тұрғындарының берген тамашасы аяқталды. Осындай түбірлі додаларда жолыққанша аман сау болыңыздар, ағайын. Міне Мамыр көкемізден бата алып алайық, ағайын. Құдайдың барлығын тілек туысқандар. Мынау Сиқым бабаның аруағына қолдап көкпар берген Ертай ауылының жігіттеріне үлкен бата жұғысты болсын. Күнің шуақты болсын, отырған жерің туақты болсын, айдан амандық берсін, жылдан есендік берсін, алты жақын жерде жүрген жерде жолы тамам болсын. Осындай той думанда бас қосып жүре берейік. Эстафета Құда қаласа мына Алматы өңірдегі жігіттерге кетті. Үлкен кісінің батасы құтты, бай болыңдар, қуатты болыңдар. Үлкен кісінің батасы құтты, біздің тілегіміз болсын. Әумин. Қабыл мұраттарыңыз асыл болсын. Осымен құрметті шабандоздар, барлықтарыңызға алғысымызды айтып, аман сау болғанша, жолыққанша аман болыңыздар, ағайын.